Дәрігерлердің еңбегі елеусіз қалмайды. Түркістанда Нұр Отан партиясының кезекті отырысы өтті. Жиын барысында медицина мамандарына әрі қарай қаржылық қолдау көрсету мәселесі талқыланды. Сондай-ақ өңірде пандемияға қарсы дайындықта күшейту керектігі айтылды. Жиында мамандарды ынталандыру мәселесі назарға алынды. Бұл ретте денсаулық сақтау басқармасы тиісті жұмыстарды қолға алған. Өңірде карантиннен бері, яғни 5 ай қорытындысы бойынша, барлығы 24205 медицина қызметкеріне қаржылай үстемақы төленген. Бұл саладағы проблемалар жасырылмай айтылып, оны шешу жолдары назарға алынуы тиіс екенін айтты. Қазіргізде штаб өте оперативті жұмыс істеп жатыр. Қазақстан бойынша жағы ең біршілердің қатарында 2 мен 4 арасында штабтың отырысы өтіп, жаңа үстемақының тізімдерін барлығын орталық аппаратқа жіберіп отыр. Одан кейін орталық аппарат қарап болғаннан кейін біздер тарапынан жаңа әрекет жасап, ол жаңа шоттарын бәрін көріп, қазір бәрі ақпараттық жүйеде бар. Сонымен 6 мен 13 күннің арасында медицина мекемелеріне төлемдерін жасап отырмыз. Ол тек қана төлем жасай салу емес, оны қазынашылықтан қаржыдан қалай шыққанын, одан кейін медицина мекемесіне есеп шотына түскенін, және де медицина мекемелер өздерінің есеп шотынан жаңа тізім бойынша шоттарына тастағандарын бәрін көріп отырмыз. Сондықтан медицина мекемелерінің бас бухгалтерлері басшыларымен бірге жаңағы қаражатты шоттарына аударып бергеннен кейін жұмыскерлерге үстемақы туралы соның мәліметін қайтадан бізге береді. Біз оны екі тарапқа жібереміз қайтадан. Бірінші өзіміздің штабқа жібереміз, екіншіден жаңағы орталық аппаратқа. Орталық аппарат өз тарапынан оны министрлікке жібереді. Мәжіліс қорытындысы бойынша қаулы қабылданды. Денсаулық сақтау ұйымдарының жұмыскерлеріне қаржылық қолдау көрсету заңға сәйкес жүргізіліп, партиялық комиссияның бақылауына алынатын болды. Жансая Серікбайқызы, Нысанбек Ахмет, Айға қоғамдық телеарнасы.